Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде ой сарап. Әсіресе жазғы демалыс кезінде балалар көп жарақат алып жатады. Оның себебі де белгілі. Өйткені ата-аналардың дені жұмыста, балалар үйде қараусыз қалады. Қазіргі жағдай қандай? Біз осы мақсатта студиямызға Алматы облыстық балалар клиникалық ауруханасы директорының емдеуші жөніндегі орынбасары Асқар Қалиев мырзаны шақырып отырмыз. Асқар Сәулебекұлы, қош келдіңіз. Иә, мынау Асқар Сәулебекұлы, жыл басынан бері қанша бала зақымданды? Мен өзім Алматы облыстық балалар клиникалық ауруханасында жұмыс жасаймын. Өзім мамандығым травматолог дәрігер, балалар травматологы. Біздің аурухананың ішінде өзі 200 төсек орын арналған, соның ішінде 35 төсек орын балалар травматологиясына арналған. Енді биыл 2023 жылдың басынан бері біздің стационарда 903 бала стационарлық ем алып кетті. Ол жатып ем алған балалар. Соның жалпы 5941 бала амбулаторлық емге жіберілді. Енді бұл жерде біз тек қана біздің клиникада ғана жатпайды балалар. Біз енді Алматы облысының балалар ауруханасы болғандықтан бізге ауысып келіп жатады аудандардан. Ауданда орталық ауруханаларға да түсіп жатқан балалар бар. Оларды мысалы алыс аудандардан бізге бірден жеткізбейді, сол жерде жатып ем алады. Кейіннен жағдайлар тұрақталғаннан кейін бізге ауыстырылып жатады. Ондай балалар бізде 312 бала аудандарда ем алып шыққан стационарлық ем, ал амбулаторлық емге жіберілген 3784 бала. Сонымен жалпы жылдың басынан бері барлық стационарларда Алматы облысы бойынша 1215 бала стационарлық ем алған, соның ішінде 9725 бала амбулаторлық ем алған. Мынау дер кезінде жаңағы шалғай ауылдардан көмек көрсетілмей, я болмаса ата-анасы бір жете мән бермей қалып қайтыс болып кеткен балалар бар ма? Өкінішке орай ондай жағдайлар тіркеліп жатады. Бұл жерде балалар көбінесе жарақат алады, ата-аналарын қарауынсыз қалып қоятын болатын жағдайлар болады. Мысалға 3 жасқа дейінгі балаларда көбінесе улы заттарды ішіп қою болады. Мысалға уксус дейміз, марганцовка дейміз, дәрі-дәрмектер ішіп уланып қалады балалар. Одан кейін биіктен құлау, жаңағы биік терезелерден москитный сетка дейміз ғой, соның сетканы халық білу керек, ол баланы қорғай алмайды. Ол бос тұрған зат, көбінесе балалар соны итеріп, терезеден ұшып құлап жатады. Ауыр бас ми жарақаттарымен түсіп жатады, аяқ қолдарының сынықтарымен түсіп жатады, омыртқаның зақымдалуымен түсіп жатады. Одан кейін балалардың көбінесе ойын алаңдарында жарақат алып жатады, аяқ қолдарының сынықтарымен. Құлап жатады. Ересек балалар көбінесе қазір мына мопедтер көп шығып жатыр. Мопедпен көшеде мысалға жүріп көбінесе жол көлік апатына түсіп жатады. Жол ережесін сақтамай жолдан жүгіріп өтіп жаңағы жол көлік апатына түсіп жатады. Ондай болды мысалға балалардың көп мысалға ол жарақат алған жерде қайтыс болып кететін балалар болады. Мысалға ол суға бату. Жаздың уақытында суға бату өте көп кездеседі. Алматы облысында көлдер өте көп, өзендер өте көп. Сондықтан балалар емін еркін шомылуға барып, сол жерде өкінішке орай суға батып жатады. Үлкендердің қарауынсыз дейсіз ғой. Иә. Осындай жағдайлар тіркеліп жатады. Жол көлік апатынан енді бізге ауруханаға жетіп үлгермейді. Көбінесе сол жол көлік апаты болған жерлерде қайтыс болып кететін жағдайлар болып жатады. Оның бәрі бар. Дәл қазіргі таңда осы жарақат алған қанша бала жатыр сіздердің ауруханада? Біздің ауруханада бүгінгі таңда 38 бала жатыр. Жаңа айтып өттім, 35 төсек орынға 38 бала жатыр. Бізде бір күнде, бір тәулікте 10-15 бала ауруханаға жатқызылады. 10-15 баладай бір тәулікте үйге шығарылып отырады. Төсек орынның айналымы өте жоғары, өйткені балалардың түсі өте көп бізде. Осы жарақаттардың негізгілеріне тағы да тоқтала кетіңізші, ата-аналар нені білу керек, нені ескеру керек? Енді бұл жерде жаңа айтып өткендей, 3 жасқа дейінгі балалар көбінесе үйде ата-аналар дәрі дәрмекті балалардың қолы жетпейтін жерге қою керек. Жаңағы тоңазытқыштарға уксустарды, мысалға марганцовка, улы заттарды соларды қойып қояды. Олардың барлығы балаларға ерте мүгедек болуын алып келіп жатады. Өте қиын жағдай қалып келеді. Одан кейін мектептерде мысалға балаларға жол көлік ережесін үйрету керек, жолды қалай өту керек екендігін. Енді жалпы айтатымыз бұл жерде
жауапкершілік ата-ананың мойнында болу керек. Бұл жерде жаңағы көп жағдайда мұғалімдер кінәлі, қарай алмай қалды. Басқа да жерлерде балалар қаралмай қалды деп отырады. Бұл жерде бірінші кезекте ата-ана баланы қалдырмау керек жалғыз. Жауапкершілікті алатын негізгі ата-ана болу керек. Осы орайда өз басымнан өткен бір жағдайды айта өтейін. Жазғы демалыс кезінде сол балкон жинастыруға шығып, жерге қарасам біздің үйдің ойыншықтары жатыр екен. Төртінші қабат. Демек үйде ешкім жоқ та балконға шығып жерге тастап ойнаса керек. Қызық көріп. Осы орайда айта кететін, құрметті көрермен, қазіргі таңда түрлі құрылғылар бар. Мынау әсіресе пластик есік терезелерге арналған құрылым. Есік шамамен 5 сантиметрдей ғана ашылады. Одан кейін ол құлпыда тұрады. Бұл ең қауіпсіз құрылғы. Сондықтан қазір бұл дүние кез келген мынау есік терезе, пластик есік терезелер жасайтын кәсіпорындардың барлығында ондай құлыптар бар. Ал мына жалпы сіздердің мекемеден 9 ауданда бар ауруханалар, облыстағы басқа қандай да қызметтер көрсетесіздер? Сосын толық қамтуға жағдай жеткілікті ме? Біздің облыстық ауруханаға Алматы облысының барлық аудандары қарайды. Оның ішінде бізде атап кетсек, Балқаш ауданы, Қонаев қаласы, Іле ауданы, Талғар, Бұрындай, Шелек, Есік, Ембеш қазақ ауданы, Талғар ауданы, Қарасай, Ұзынағаш аудандары, Қарғалы, Райымбек, Кеген аудандары, одан кейін Ұйғыр аудандары барлығы біздің ауруханаға қарайды. Біздің ауруханада қазіргі заманға сай, талапқа сай құрылғылардың барлығы бар. Құрылғыларды ескірсе жаңартып отырамыз. Жалпы травматология саласы Қазақстанда жақсы дамыған. Травматологиялық көмек Қазақстанда толық қамты көрсетіледі. Материалдық техникалық жағдайымыз жақсы дейсіз ғой. Материалдық техникалық жағдай жақсы. Медициналық препараттар, дәрі-дәрмек жағы қалай? Дәрі-дәрмек жағы бәрі жеткілікті. Дәрі-дәрмектің барлығы бар, қажет балаларға. Мамандар да жеткілікті. Отаның барлық түрлері бізде жасалынады. Енді маман деп қалдыңыз. Еліміздегі әлеуметтік сала бойынша ең тапшы мамандықтар ол мұғалімдер мен дәрігерлер. Жалпы зейнетке кетіп жатады. Болмаса зейнетке кетпесе де істеп жүрген мамандардың жоқтығынан. Жалпы мамандар жеткілікті ме сіздерде? Барлық сала бойынша. Жалпы аурухана бойынша бізде мамандардың барлығы бар. Жаңағы жетпейтін мамандықтар да болады, бірақ мысалға үш маман болу керек болса, екеуі істеп жатса да біреуінің мысалға орны бос болып жатады. Бірақ мамандар табылады. Біз жыл сайын медициналық университеттерге барып, сол жерде ярмарка вакансия деген болады, сол жерде түлектер бітіріп жатқан, солармен сөйлесіп, өзімізге жұмысқа шақырамыз, өзімізден практика өтеді. Біз өзіміз сол медициналық университеттің клиникалық базасы болып табыламыз. Жаңағы Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті мен Қазақстан Ресей медициналық университетінің клиникалық базасымыз. Бізде тәжірибеден өтеді, студенттер ары қарай бізде жұмыста қалып жатады. Ал енді біздің негізгі жаңағы травматолог мамандарымыз ол жеткілікті. Травматолог мамандары бізде толыққанды қамтылған. Жаңағы дипломмен ауылға секілді мемлекеттік бағдарламалар бар. Олармен де келетін шығар. Мысалы, республикамызда бірнеше медициналық академия, университет, институттар бар ғой. Солардан да келе ме мамандар? Келеді. Біз енді өзіміз Іле ауданында орналасқанбыз, Алматы облысында орналасқандықтан көбінесе жастар қалаға тартылады, қалада істегілер келеді. Бірақ енді біз қалаға жақынбыз. Алматы облысының облыстық ауруханасы бізге әкімшілік арқылы келген мамандарға қаржылық көмек көрсетіліп жатады. Үй кезегіне тұрып жатқандар бар. Мамандарға жағдай жасалынып жатыр. Енді осы балалар травматологиясына оралсақ, жыл басынан бері қанша бала қайтыс болды? Өткенде тек 9 баланы жылан шағыпты деген мәлімет бар. Биыл осы қаншалықты? Осы 6 айдың өзінде көп пе, аз ба? Алтайдың ішінде біз енді барлық аудандармен сөйлесіп, статистикалық мәліметтерді жинап отырамыз, сөйлесіп. Ол жақта да мамандар бар, травматологтар, балалар. Мен енді Алматы облысының штаттан тыс бас балалар травматологтан олармен тығыз байланыста боламыз. Сөйлесіп отырамыз. Енді жылдың басынан бері бізде 13 баладай қайтыс болды. Олардың көбі жол көлік апатынан болған жағдай.
Енді жол көлік апатынан болған жағдайдан енді ауыр жағдаймен түскен балалар қайтыс болды. Ол тек қана бізде емес, не аудандарды қосқан кезде бірге Алматы облысының. Енді жылан шаққан бойынша біздің ауруханаға жылдың басынан бері 4 бала түсті, жылан шаққан. 4-өі де аман есен, жаңағы жылан уына қарсы сарысу бәрі салынды. Дер кезінде көмек көрсетілді, ол балалар аман есен үйлеріне шығарылды. Жалпы жылан уынан аман қалу мүмкін дейсіз ғой? Медицина қауқары жетеді ғой? Енді бұл жерде қауқары жетеді. Бізде кеш келіп ататын жағдайлар болып қалады кейде ата-аналардың. Білмей қалып атады жаңағы не шаққан баланы. Кейіннен байқап атады жаңа бала әлсіреп атқан. Балалар айтпай жатады ата-аналарына осына жағдай болған. Дәртүрлі себептер болып атады. Енді дер кезінде көмек көрсетіліп атыр балалардың барлығына. Мынау статистикалық деректерге сүйенсек, балалар инфекцияға қарағанда осындай жарақаттармен жазатайым оқиғалардан қайтыс болады дейді. Осы тұжырым рас па? Иә, жарақаттардан өте көп түседі балалар. Жарақат өте жиі түседі. Балалар жаңағы білмейді ғой, жаңағы осындай жарақаттан жаңағы қайтыс болып кететін, жаңағы осындай бір асқынулар алып кететін бала балалығын жасайды. Ондай жағдайлар болып отырады бізде көп. Жалпы осы балалардың жарақат алатын ең қауіпті деген жастардың сараптама жасайсыздар ма жастарына осы? Біз енді сараптама жасаймыз. Енді біз мен өзім ауруханада істеп жатқаныма 12 жыл болды осы ауруханада. Осы 12 жылдың ішінде статистика жаңағы жастарына қараймыз. Уже қай жаста қандай жарақат жиі болатынын бәрін көріп отырамыз. Яғни атап өткенде 3 жасқа дейін көбінесе асқазан ішек жолдарының күйіктерімен түседі, улы заттарды ішіп уланып қалған балалар түсіп отады. Және де мұрындарына, көз құлақтарына бөгде зат салып жүреді балалар. Немесе үшкір қалам сап, соларды ұстап, үшкір затты ұстап балалар жүгіріп ойнап, шалынып құлап көзіне кіріп кетіп отады, ауыздарына кіріп кетіп отады. Мысалға мүгедек болып қалған балалар бар. Енді ол 3 жасқа дейінгі болатын балалар. Сосын өсе келе мектеп жасындағы балалар спорттық жарақаттар жиі кездеседі. Содан кейін уже ересек балаларда жаңа атап өткендей жол көлік апаттары жиі болады. Содан кейін суицидтық жағдайлар кездесіп отады жасөспірім жастардағы балаларда. Механикалық жаңағы тұншығу дейді, асылып қалу балалардың асылуы сондайлар кездеседі. Дәрі ішіп қоюлары, биіктен секіруі осындай жағдайлар тіркеліп отады. Осы соңғы 2 жылда еліміз бойынша осы әсіресе кәмелетке толмағандардың өзіне өзі қол жұмсауы, суицид оқиғасы өте жиілеп кетті. Біздің облыстағы жағдай қандай? Жалпы жастар осындай, жасөспірімдер осындай қадамдарға неліктен барып жатыр? Енді бізде бір жылдың ішінде орта есеппен алған кезде, бір жылдың ішінде 10 шақты балалар түсіп отады ауруханаға суицидтік жағдаймен. Ол көбінесе жасөспірім балалар, 14 жас пен 18 жастағы аралықтағы балалар. Енді ол жерде көбінесе ата-аналарымен ренжісіп қалып отады. Мектепте жаңағы ренжісі болып отады араларында, өздерінің араларында. Сондай жағдайлар болып отады. Енді суицидтік жағдайлар көбінесе дәрі ішіп қою бізге түсіп отады. Тамырын кесу, биіктен құлаған балалар болды. Енді биыл болған жоқ, былтырғы жылда болды бір бала, биіктен 5-ші қабаттан құлаған бала болды. Енді ондай кездесіп отады. Енді бұл жерде бізде психолог мамандары бар. Стационарда сол психолог мамандары түскен науқастармен дер кезінде көмегін көрсетіп болғаннан кейін ары қарай сол психолог мамандары жұмыс жасайды. Екінші жағы, ата-аналармен де жұмыс істейсіздер ме мысалы? Маман ретінде дәл қазір ақыл кеңесіңді айтып өтіңізші. Жаңағы осы суицидке бір ыңғайлау болып жүрген, бір көңіл күйі жабырқау жүрген адамдар, ата-аналар не істеу керек? Енді бұл жерде біз ауруханаға түскеннен кейін үлкен ауруханаға бізді әртүрлі жағдайдағы адамдар түседі. Әртүрлі әлеуметтік жағдайларын өш нашар отбасынан келген балалар болып отады мысалға. Енді бұл жерде біз анамнез дейді, жаңағы ауру тарихы дейді, барлығын жинаймыз ауру анамнезін. Жаңағы бала не болды, не жағдай болды, бала тұйық па, ашық па, кімдермен байланыста, оның бәрін біз сұраймыз. Өйткені келешекте қайталанбас үшін жаңағы суицидтік жағдай. Ата-аналармен де сөйлесеміз, ата-аналарды айтамыз, енді бұл жерде көбінесе балаға көңіл бөлу керек ата-ана. Баламен көп сөйлесу керек. Жаңағы психологияда айтады ғой, жаңағы өзің досыңдай көріп баланы, өзіңмен ақылдасып сырласу керек деп. Енді
өкінішке орай осындай жағдайлар болып отырды. Енді оның жұмыстарын жүргізіп отырмыз, психологтар жүргізеді барлығын. Аудандарға жібергеннен кейін жергілікті аудандағы психологтарға ақпарат береміз, осындай бала үйден шығарылды, ары қарай бақылау қалсын деп. Керек болса, бізге қосымша тағы да келіп отырады консультацияларға. Мынау Шалғай аудандар демекші, Қонаев қаласына дер кезінде жету үшін қандай мүмкіндіктер бар? Мысалы, санитарлық авиация бар. Олар көмекке келе ме сізге? Өте бір қиын жағдайда болған науқас балаларға. Бізде облыста, біз бұрын енді Алматы облысы, Жетісу облысымен бөлінбей тұрған кезде, біз Алматы аймақтық балалар клиникалық ауруханасы едік, регионалды. Осы Алматы облысының оңтүстік аймағындағы балаларды қарайтын едік. Қазір енді облыс бөлінгеннен бері біз Алматы облысының жалғыз облыстық балалар ауруханасы болып қалдық қазір. Статусымыз өзгерді. Бізге жаңағы айтып өткен аудандардан балалар мысалға жарақатпен сол жерге түскеннен кейін сол жерде дәрігерлердің барлығы көмек көрсетеді. Ауыр жағдай болса, санитарлық авиация арқылы біздің дәрігерлер аудандарға барады. Сол ауданда ауруханаларда балаларға ота керек болса, отасын жасайды. Көмегін көрсетіп, кейін балалар жағдайлары қалыпқа келгеннен кейін бізге ауыстырып атады. Санитарлық авиациямен біз тығыз байланыстамыз. Бұл жерде Астана қаласына да жоғарғы институттар бар, жаңа ауруханалар. Сол жаққа науқастарды ауыстырып атамыз. Бұл жерде санавиациямен жұмыс тығыз бізде. Мынау жалпы мынандай қандай да бір талап бар ма? Жедел жәрдем шақырғаннан кейін ол қанша уақытта келіп жетуі тиіс? Енді жедел жәрдем уақытылы жетіп отыр балаларға, бізге балалардың бәрі. Енді әрбір аудандық ауруханаларда науқас түскеннен кейін немесе өзімізге ауруханаға жақын жерден жол көлік апаты болған кезде жедел жәрдеммен бірден жеткізіледі бізге. Енді ол жағынан ешқандай кедергі жоқ, жедел жәрдем бәрі уақытылы. Менің білетінім мысалы Жетіген ауылында 35-40 мыңға дейін жуық халық тұрады да, соған небәрі 3 жедел жәрдем көлігі қызмет етеді екен. Негізі жалпы бір жедел жәрдем көлігі қанша адамға есептелген? Енді ол жағын жедел жәрдем біледі, ол жақтан ақпарат. Статистикалық жаңағы население дейді, жаңағы тұрғындарға байланысты ол бөлінеді өздерінің жедел жәрдемдері. Балалар оқыстан жарақат алуы дейді, немесе басқа да тағы фактордан кейін жеткіншектің психологиясына әсер етеді ме? Мысалы фобия дейді, биіктен қорқып қалады, болмаса жаңағы әткеншектерден қорқып қалады деген сияқты. Мына скутер, мопед дегендер де пәле болды соңғы 2 жылда. Бұл жерде жарақаттың түрлері болады. Мүмкін мысалға бала жарақат алды, ота жасалынды, ол бала толық жазылып, емделіп, бұрынғы қалпына келіп отады. Кейбір жарақаттар бар, баланың өміріне болашақта кедергі жасайтын, мүгедектікке алып келетін. Және айтып өттім, улы заттарды шығып қою, өңештің күйуі мысалға жиі кездеседі балаларда. Ол өңештің күйуі балаларда өңештің тарылуын алып келеді. Ол өмір бойы балалар хирургтардың бақылауында болады. Бұл жері не дейді? Өңештің жаңағы буж кеңейтіп отырады. Өңеш ауыстыруын отасына дайындалуы мүмкін. Бұл жерде мүгедектікке алып келеді. Балалар негізі жарақат алып 2-3 күннен ұмытып кетеді. Сол түскен күні аяқ қолдар жарақаттанып түседі, балалар жылап түседі. 2-3 күннен кейін ауру сезімі басылғаннан кейін балалар қайтадан ойнап шығады, ұмытып кетеді балалар. Көбінесе фобия деген балаларда сирек болады. Психология, балалардың психологиясы сондай да. Жалпы енді өздеріңіздің медицина қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайы қалай? Әлеуметтік жағдай шүкір жақсы. Қазір мемлекет жағынан барлық көмек көрсетіліп жатыр жас мамандарға да. Мен өзімде дипломмен ауылға деген программамен осы ауруханаға жұмысқа кірген болатын 2011 жылы Асфендияров университетін бітіріп, соның түлегім. Шүкір жақсы, жаңа айтқандай әкімшіліктен қаражаттар берілді, әлеуметтік көмек үйлерін алып жатыр. Және де айлықтар жақсы көтерілді, дәрігерлердің айлықтары да жақсы қазір. Енді әлеуметтік жағдайы дәрігерлердікі жақсы қазір. Енді алыс аудандар болады, алыс аудандарға дәрігерлердің жетпеуі болады. Алыс аудандарда мысалға Бақанас, Балқаш ауданы, Нарынқол кеген аудандарында көбінесе дәрігерлердің бір жағынан арақашықтығы алыс. Дәрігерлер жаңағы айтқандай көбі қалалы жерде істегілері келеді, ауылды жерлерден көбінесе барғылар келмейді.
Енді амалдап қасы істеп отыр, дәргелер бар, аудандарда да, жетпейтін жағдайларда да болады. Атак дәргелерге енді өз қарасы бойынша қазір жақсы көмек көрсетті. Енді мынау облыстық денсаулық сақтау басқармасынан жаңа қанша маман жетпейтін туралы облыстық әкімдікке ұсыныстар түсетін шығар. Негізінен қандай мамандықтар қатты қазір? Сосын грант бөлінуші еді облыстық әкімдіктен жаңағы өңірдегі тапшы мамандықтарға. Одан хабарыңыз бар ма? Енді жаңағы еңбек кейзет деген бар, жаңа сайттар мысалы сол жерге дәрігерлер өздерінің резюмелерін қойып отады. Біз соларға қарап отырамыз. Университеттермен тығыз байланыстамыз. Жаңағы резидентура дегенбіз соңғы оқитын оқулары университеттің түлектердің соны бітіріп атқан кезде біз бірден қарап райондарда гранттар бөлініп атады, жаңа аудандық ауруханалар өздері оқытып атады жас мамандарды. Соң жас мамандар сол жерге барып белгілі бір уақыт жұмыс атқару керек болады. Отработка дейді, сонда жұмыстарын атқарып атады. Енді ондай мәселелер шешіліп атыр. Енді бұл жұмыс болғандықтан бұл жерде барлығы 100% жаңағы жеткілікті дәрігерлердің бәрі орындады. Жеткілікті дегеніміз жетпейтін кездер болады, бірақ уақытылы толықтырып біздеп мамандарды жұмыс жасап отырмыз. Уақытымыз да таяп қалған секілді. Енді Асқар Сәулебекұлы, жалпы адам жан ажалдан арашылып қалатын сіздер. Кейін өкінішке қарай түрлі жағдайлар болып отырады, жаңағы гипоканаттың қабылдаған өзінің алтына берік болмай жататын жағдайда болады, түрлі пенде болғасын болып шығар. Жалпы дәрігер болу қаншалықты маңызды, абыройлы мансап мамандық екенін айтып өтіңізші. Мүмкін жастар қызығады сіздердің мамандыққа. Бұл бағдарламаны пайдалана отырып айтып кеткім келеді. Шетелде оқыдым, шетелде де болдым, оңтүстік Кореяда. Енді ол жақта медицина жақсы дамыған, ол жерде жаңа құрылғылардың барлық түрлері бар. Енді біз дамып келе жатқан мемлекетпіз, бізде шүкір бізде де қазір көп нәрселер алынып жатыр, мамандарға барлық мүмкіндіктер бар жасалып отқан. Енді мен халыққа айтқым келетіні, бізде кішкене медицинаға сенбеушілік деген болады халықта. Шетелге қарай барғылар келіп атады, шетелден барып ем алсақ екен деп жатады. Ондай емес, біздің Қазақстанның медицинасы мамандары өте білімді, өте білікті. Жасаған оталарды, мысалы оңтүстік Кореяны көрдім, біздің мамандармен салыстырып көрдім олардың деңгейлерін, ота жасау деңгейлерін. Барлық жерде медицина бір ғой, оқытатын бір анатомия, бір физиология, бір сол үшін халыққа айтқым келетін кішкене біздің дәрігерлерді бағаласын. Біздің дәрігерлерді бағаласа, біздің дәрігерлер білікті, қолдары жақсы, ота жақсы жасайды, емделеді. Енді ол медицина болғандықтан аурудың да түрлері әртүрлі. Бір аурудың болады, ағымы ауыр өтеді. Біреуінікі болады, белгілі бір анализдерін алып күту керек болады. Халық бізде шыдамай, диагнозын тауып беріңдер, емдей алмай жатырсыздар деп кішкене талап қойып отады. Сол жағынан кішкене сабыр сақтап, бізбен бірге жұмыс жасаса, мен ойлаймын, кез келген белесті бағындыруға болады. Асқар Сәулебекұлы, арнайы уақыт бөліп, сонау Өтеген Батыр кентінен келіп, сұхбат беру керегіңіз үшін әрине алғыс айтамыз. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Әрқашанда халықтың алғысын арқалай беріңіздер. Құрметті ата-аналар, қазір маман өзі айтып өтті, дәрігерлерге сенім айтыңыздар. Бүгінгі жаңағы жарақаттарға байланысты айтқан ескертпелеріне де құлақ аса жүріңіздер. Балаларымыз аман есен болсын деген тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде келесі жүздескенше.